Адамның қолына тикен немесе ағаштың жаңқасы кіріп кеткен жағдайда оны инемен тескілеп жанымызды ауыртамыз. Осындайда кір сабынды жылы суға езіп, дәкеге қалыңдау етіп жағып, тикен кірген жерге таңып қойсаңыз, 1 сағаттың ішінде тикен өзінен өзі сыртқа шығады. Қазіргі таңда біз кір сабынды киім жуғанда көмекші құрал ретінде ғана пайдаланатын болдық, бірақ оның адам ағзасына осындай тигізер пайдасы мол. Кір сабынның тағы да қандай пайдасы бар екенін айтатын боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Егер сіздің шашыңыз қалың әрі ұзын болғанын қаласаңыз, онда мамандар шашыңызды кір сабынмен жууға кеңес береді. Сусабынды пайдаланып болған соң, артынша басты кір сабынмен жуу керек. Содан соң суға 1-2 тамшы сірке суын қосып, шашты қайта жусаңыз, шаштың түбін қатайтуға көмектеседі. Оған қоса, таз ауруына шалдыққанда дәрігерлер кір сабынмен жуынуға кеңес береді. Бетті де аптасына 1-2 рет кір сабынмен жуу керек. Ол беттің тері қабатына терең сіңіп, бетті майланудан сақтайды. Кір сабынмен жуынғаннан кейін артынан балаларға арналған крем жағуды ұмытпаңыз. Кремдердің ең жақсысы бұл әрине балаларға арналған крем. Моншаға түсуді ұнататындарға кеңес. Буға түсерде сыпырғыны кір сабын салынған суға батырып қолданса, теріңіз тазарып қана қоймай, денеңіз серігіп қалады. Тұмауға да қарсы қолдануға болады. Ол үшін бет орамалды кір сабынға үйкеп, ащы иісін 5-10 минут күніне 3 рет иіскеп тұрған адам тұмауынан айығады. Іріңдеген жараларға сықпа майын жаға бергеннен кір сабынның көмегін пайдаланған да пайдалы. Ол үшін кір сабынды ірі үккіштен өткізіп, табаға ені 1 см етіп жаймалап салыңыз. Үстіне сабынның көлемінен 2 есе асатындай етіп сүт құйып, әбден қою болғанша баяу отта 1,5 сағат бойы қайнатыңыз. Суыған осы қоспаны жұқалап қағаз бетіне жағып, жара үстіне дәкемен орап қойсаңыз жетіп жатыр. 3 күн қайталасаңыз жараның іріңдеуі қайтып, тез жазылып кетеді. Көгерген, жарақаттанған жеріңізді кір сабынмен жусаңыз, жараны асқынудан және микроб түсуінен қорғайды. Жараның бетін күніне 2-3 рет жусаңыз жеткілікті. Күйіп қалған жараға, суға немесе отқа күйгенде, сабынды езіп жақсаңыз, ісікті қайтарып ауырғанын басады. Дәрі-дәрмектен, улы заттан, абайсызда уланғанда немесе сәбилер металл заттарды жұтып қойған кезде аздап сабын суын ішкізіп, ауруханаға жеткізем дегенше осылай жедел жәрдем көрсетуге болады. Оны қолдануда көңіл бөлетін тұстар. Әсте көп мөлшерде ішкізіп жіберуге болмайды. Таза сабынды жұқа жапырақтап турап, қайнаған жылы суға ертеді. Сосын ересек адамдарға 300-500 мл, ал балаларға 100-200 мл ішкізсеңіз, улы зат құсықпен бірге түседі және металл заттардың ит тістеп алған жағдайда қан тоқтағаннан кейін жараға сабын ерітіндісіне малынған дәкені басыңыз. Құлап қалған жағдайда дереу кір сабынды жағыңыз, ол көгеруден сақтайды. Ер адамдар қырынғаннан кейін тері тітіркенсе, кір сабынмен сабындап қоюға болады. Көпіршік кебуін күтіп, кепкеннен кейін сумен шайып жібересіз. Ал достар, бүгінгі ақпаратымыз осы. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Сауда саламат болыңыздар, ауырмаңыздар.